Алматы облысында ер адам темір жолды белгіленбеген жерден кесіп өтіп, жүк поезына тас лақтырды. Оқиға 13 мамыр күні Алматы 1-ші станциясындағы желілік полиция басқармасына жүк поезының машинисті темір жолда адамның болуына байланысты шұғыл тежеу қолданып, осылайша адамды қағып кетудің алдын алғандығы туралы хабарлама түсіреді. Поездың тұрағы 7 минутты құрады. Сонымен қатар құқық бұзушы Шамалған стансының өткелінен өтіп бара жатып, жүк поезына тас лақтырып, кейін қашып кеткен. Алматы облысының 34 жастағы тұрғыны анықталды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 559 бабы 5-ші бөлігімен 434 баптың 1-ші бөлігі бойынша 2 әкімшілік хаттама толтырылды. Сақ бұзақылық бойынша іс шешім қабылдау үшін Алматы облысы Қарасай аудандық сотына жолданды. Павлодар облысы мен Шымкентте есірткі өткізумен айналысқандар ұсталды. 2 күдіктіден 31 грамм синтетика тәркіленді. Ал 2 бастызда әлеуметтік желі арқылы 2,4 килограмм наркотик өткізуді жоспарланған тұрғын ұсталды. Олардың ішінен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдіктілер 3 және 7 жыл аралығындағы мерзімде бас бостандығынан айырылу жазасына кесілуі мүмкін. 16 мамыр күні сағат түнгі 12:30 шамасында 102 кезекші пультіне 16 шағын ауданда белгісіз тұлғаларға бірнеше рет оқ атылған туралы шақырту келіп түседі. Оқиға орнына жедел тергеу тобы барады. Ол жерде атыс гилзалары тәркіленді. Қазір оқиғаның мән-жайын анықтау үшін іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Бұл дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тергеу мүддесі үшін өзге ақпарат жария етілмейді. 5,5 миллион азамат автокөліктерді қайта тіркеу қызметін онлайн пайдаланған. Оның 5,3 миллионы автокөлікті сатушылар мен сатып алушылар деп хабарлайды полиция кезет. Жыл сайын автокөліктерді сатып алу сатуды рәсімдеу үшін, немесе қайта тіркеу үшін, халқа қызмет көрсету орталығы 6 миллионға жоқ Қазақстан келеді. Әрине бұл өз кезегінде халқа қызмет көрсету орталықтарында ұзақ уақыт жүріп бару, онда кезек күту, автокөлікті сатушымен есеп айырысу үшін, өз еркімен бірге үлкен көлемде ақша алып жүру сияқты қолайсыздықтар туғызады. Осыған байланысты Ішкі істер министрлігі Каспи, Халық және Фридум банктерінің мобильді қосымшаларында автокөліктерді онлайн режимде қайта тіркеу сервисін іске қосты. Аталмыш сервис сатушы мен сатып алушыға сатып алынатын сатылатын автокөлікке салықтарды немесе айыппұлдарды тексеру және төлеуден бастап, мемлекеттік нөмірді сондай-ақ автокөлік иесінен сатып алынған көлік құжаттары мен таңдалған нөмірді алуға ыңғайлы болатын халыққа қызмет көрсету орталықтарын таңдауға кейінгі қызметтердің бүкіл циклін ұсынады. Мобильді қосымшалар қарапайым және түсінікті алуларды пайдалану мемлекеттік органдармен тікелей байланысуы керек. Сондықтан министрлік көрсетілген мемлекеттік қызметтерді смартфонизациялауды қарқынды түрде жүргізіп жатыр.